Айналайын, Шолаққорған ауылының тұрғындары, ешектерге еге болыңдаршы, базарда күн бермейді бізге. Жігіт! Бұл бойынша не істей аламыз? Полиция қызметкері. Тараптарыңыздан. Бұл беттің осы жақтың бетін табу керек. Сөйтіп мынаны анықтау керек. Ешектің иесін анықтау керек. Енді Түркістан, Түркістан Сауранға қарайды, Сауран Түркістанға қарайды. Ой, құдайым ай, не болып кетті бұл? Не болып кетті бұл өмір, а? Не болып кетті? Енді Сауран ауданының ветеринариясына звондап жатыр. Бұл Түркістанға қараса да не істей аламыз бұған? Сіздер егесін табу керек, мына ауылдан табу керек қой енді егесін. Біз ол ауылдікі ғой. Егесі жоқ қой, егесі жоқ қой. Бұны арту керек. Сіздердің мекемелеріңіздің артынан артып, ол бір шорнаққа ма апарып тастау керек. Ветеринария қызметкерлерінде артатын техника да жоқ екен. Бәке, Бәке қалай, Бәке? Бәке қалай, жағдайыңыз жақсы ма? Жақсы, жақсы. Сен өзің? Шүкір, шүкір, ай, мен звондаған сайын ұйықтап жатасыз ба? Жай шығады дауысыңыз. Алло, сен ба? Иә, иә. Арада жақсы болған сен ба? Шүкір, ай, мына ешектерді не істейміз, ешектерді? Ешектер, қаяқтан ешектер? Аэропорттың жолында ветеринария Түркістан қарайды дейді. Аэропорттың жолы бізге қарамайды, ал бұл? Енді әркім әртүрлі айтып жатыр ғой енді. Біреу Түркістан қарайды, біреу Сауран қарайды. Сен ана Гуглдан кәдімгі картасын көрсетсем, өйтеді, немен тоқтап қалады ғой дискім. Осы арт жағында әуездің екі ортадан. Енді Сауран, Сауран ауданының ветеринариясының бастығы қазір Түркия. Мырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Не, өшіп қалды ма, не болды? Жоқ, біреулер звондап, қайта-қайта зән қылып звондап тастады ғой. Не, мынау Сауран ауданының ветеринариясында істейсіз сіз, иә? Иә, сауда Сауран ауданы ветеринариясындамын сол. Не қызмет сіздікі? Менікі эпизод врач қой. Не, мынау не бар ғой? Түркістанда аэропортқа бұрыла беріс жер бар ғой. Иә, Түркістанда. Аэропорттың Ана жол. светофор жақ па? Иә, иә, светофор ана канал мен аэропорттың поворотының ортасы ше. Сол жерде ешектер жайылып жүр да, ешектер ше. Ешектер? Иә, иә, бір топ ешек жайылып жүр ана газон, елкаларды ше. А, Соны Түркістан ветеринариясына айтсам, Сауран ауданына қарайды, сіздерге қарайды дейді. Сіздер Оны бізге қатысымыз жоқ қой, ешекті не аламыз? Оны милиция шақырыңыздар дағыны. Қамау керек. Штраф салыңыздар, мал егесіңіз болды. Что, егесі жоқ қой, егесі жоқ қой, қамау керек қой бұны. Сіздерге Қамап тастаңыздар онда егесі жоқ болса. Сіздерге қамайтын жер бар ма, жоқ па? Ей, жоқ. Біз өзіміз отыратын жеріміз жоқ қазір. Арендада жүрміз қаңғып. Сіздерде қамайтын жер Милицияларға айтсаңыздар, штрафқа қояды дағыны, анау өздерінің машина қамайтын жер бар ғой, соған кіргізіп жібереді сонымен. Жоқ, Сауран ауданы қарайды деп жатыр ғой, бұл Сауран ауданы қарайды деп жатыр. Ветеринария қарайды деп жатыр ғой. Ветеринар қатысы жоқ қой. Бұл Сауран Түркістан ішінде ғой, қандай Сауран ауданы? Әркім әртүрлі айтып жатыр. Болды, жақсы, сау болыңыз. Жоқ, дұрыс қой, біз енді Сауран ауданында болса, мен мысалы қазір Шорнақта көшеде жайылып жүр, басқа қылып жүр да мысалға. Әбеке. Ол мал ұстау ережесі деген бар.